Мен бастайын. Бірінші фильм — «Храброе сердце». Бұл өте тамаша фильмде шотландтар английский королевствоға қарсы тұрғанын көрсетеді. Бірақ мұндай жақсы фильмдерде киноға дерттер болады. Мұнда жауынгерлер атпен шауып артқан кезде артқы кадрда машина болады. Бұл машина сол ғасырға сай келмейтін сияқты. Екінші фильм — Арнольд Шварценеггер рөліндегі фильм «Коммандос». Арнольд Шварценеггерден бір әйел жүгіріп барып, қиратылған машинаға отырады, бірақ келесі кадрда машина судай жаңа болады. Үшінші — «Бригада». 2000 жылдары өте танымал болды бұл сериал, бәріміз көрген болатынбыз. Осы сериалда бір мындай момент бар: Саша Белый Оляның артынан жүгіргенде, электричка көк түсті болады, бірақ бірнеше кадрдан кейін электричка жасыл түске айналып кетеді. Төртінші фильм — «Мстители». Полковник Росс кеудесіне мощный разряд алады, аман есен тірі қалды, бірақ кішкене иығын ауыртып қалыпты. Жерге құлаған кезде ол сол иыққа құлады. Неге ол оның иығын ұстап тұр, сонысы қызық. «Звездные войны». Үш штурмовик есіктен шығып бара жатады. Олардың арасындағы біреу басын соғып алады. Сценарийда бұл болды ма екен? Алтыншы фильм — «Гарри Поттер». Гарри Поттер мен Рон пойызда кетіп бара жатады. Рон бір секундтың арасында прическасын ауыстыра алады екен. Мен де сөйткім келеді. Осы фильмде тағы да бір қателік бар. Гермиона мен Гарри Поттер құшақтасады. Вспышкадан кейін екеуі асықпай алыстайды, бірақ газетада көрсеткен кезде басқаша, екеуі секіріп кетеді. «Новый человек паук». Питер Паркер мен тетя Мэй ұрысады. Тетя Мэй оған бутерброд салатпен береді, бірақ келесі кадрда салат жоғалып кетеді. Тетя Мэй салатты жеп қойған сияқты. «Голодные игры». Бұнда екі пацан мен сол жағынан бір қыз тұрады, бірақ біраз кадрдан кейін олардың орны ауысады және басқа қыз болады. «Криминальное чтиво». Бір пацанчик пистолетпен шықпас бұрын оның артында алдын ала оқтың тесіктері тұрады. Одан кейін бірақ олар атады. «Последний самурай». Өздеріңіз білетіндей, жануарларға фильм үшін ақшалай төлемейді. Соны біліп алған бір ат самурайдың екі аяқ ортасынан бір тебеді. Аяп кеттім. Бәріне рахмет, қош сау болыңыздар. Лайк басып, каналыма тіркеліңдер және коммент жазуды ұмытпаңдар.